Армыстар қадырлы көрермендер, эфирде Қарашығанақ арнасының жаңалықтар қызметі. Аудандық мәслихаттың кезектен тыс сессиясы өтті. Кітап білім бұлағы. Аудандық мәслихаттың кезектен тыс 30-шы сессиясы болды. Сессия жұмысына Бөрлі аудан әкімі Санжар Әлиев, аудан әкімінің орынбасарлары, аудан әкім аппаратының басшысы, селолық округ әкімдері, бөлім басшылары қатысты. Жиында 5 мәселе қаралды. Күн тәртібінде ауданның бюджеті, жылу маусымына дайындық, Ақбұлақ ауылдық округінің бүгінгі әлеуметтік мәселелерін шешу және аудандық әкімдік жанындағы кәмелетке толғандардың істері және олардың құқықтарын қорғау комиссиясы құрамы шешіміне өзгерістер енгізу. Бөрлі аудандық мәслихатының 2017 жылғы 20 желтоқсандағы нөмірі 21-2, 2018-2020 жылдарға арналған бюджеті туралы шешіміне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы бюджеттің орындалуын нақтыланды. Республикалық бюджеттен бөлінген бірінші атаулы әлеуметтік көмек бойынша 4 миллион теңгеге қысқарады, трансферт сомасы азайтылады. Содан кейін мынау по линии САБЕС частичный субсидирование зарплаты, ішінара зарплатты субсидиялау 2 миллион 227 мың теңгеге қысқарады. Жастар тәжірибесі 3 миллион теңгеге. Содан кейін расширение перечня вспомогательных технических средств дейді 263 мың теңгеге. Біздің жаңағы облыстық бюджет, республикалық бюджеттен берілген трансферттер сомасы 9 миллион 490 мың теңгеге азайтылады. Сондай-ақ, біздің 8 августе Батыс Қазақстан облыс әкімдігінің қаулысы болды, нөмірі 199 деген. Сонда біздің ауданға кітап оқулықтар сатып алуға 6 миллион 888 мың теңге қаражат бөлінді. Және мына Кентөбек ауылындағы реконструкция водоснаб және проектісі бойынша 24 миллион 863 мың теңгеге қысқартылды. Бүгінгі таңда Ақсай жылу қуат мемлекеттік кәсіпорнына қарасты 114 тұрғын үй 20 әлеуметтік нысан бар. Бөрлі ауданының тұтынушыларын жылу және ыстық сумен қамтамасыз ету аталмыш мекемеде 36 қазандық пен пеш иелігінде. Олардың 11-і Ақсай қаласындағы қазандықтар. На данное время, вы сами знаете, 4-5 прошел реконструкция. 4-ші және 5-ші ықшам ауданда жылу жүйелерін қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілгені мәлім. Ақсай қаласындағы жылу жүйелерінің ұзындығы 57,2 шақырым. Жылу құбырларының тозуы 43% құраса, жаз мезгілінде 4-ші және 5-ші ықшам ауданда жылу құбырларынан жөндеу жүргізілгеннен кейін 7%-ға дейін тозу аяқталды деп күтілуде. Қалпына келтіру жұмыстарын аяқталғаннан кейін аудандық ауылдық округтерде және қалада 2 шақырым болмақ. 2019 жылы бірқатар шаруалар жүзеге асырылмақ, бірқатар көшелермен жылу қазандығына жөндеу жұмыстары жасалмақ. Сессия барысында Ақбұлақ ауылдық округінің әлеуметтік-экономикалық мәселелерін шешу бойынша жұмыстар баяндалды. Ақбұлақ ауылындағы шешімін таппаған мәселелер су құбырының жаңғыртылуы, ауыл жанындағы бекетті жөндеу, бюджеттік саласының қызметкерлеріне жатақхана салу, Ақбұлақ ауылына бас жоспар дайындау және тағы басқалар. Сонымен қатар абаттандыру жұмыстары бар. Мінбеге көтерілген баяндамашыларға аудандық мәслихат депутаттары толғандырылған мәселе бойынша сауалдар жолдап жауап алды. Сессия соңында аудандық мәслихаттың регламенті бекітіліп және кезекті сессияның төрағасы айтылды. Жайнагүл Жеңісқызы, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы. Ауданымыздың орталықтандырылған кітапханалар жүйесі халық көп шоғырланатын жерлерде кітап сөрелерін қойып халықты кітап оқуға шақырған болатын. Осы жоба негізінде орталықтандырылған кітапханалар жүйесімен жастар ресурсты орталық жастармен кездескен болатын. Қазір халық өзіне келеген ғаламтордан тауып айшылық алыс жерлерден хабар ала алады. Оның барлығы заманның дамып ілгері басқанын көрінісі. Білмегеніңді адамнан емес ғаламтор бетінен табасыз, алайда оның пайдасымен қатар зияны да көп. Өйткені бұрын үлкенінде жасы да кітап оқып білмеген кітапханадан іздейтін еді. Қазіргі кітапханаға барып тұрып ғаламтор бетіне үңілеміз. Жалпы бұқараны кітап оқуға тартудың түрлі жобалары қарастырылып жатыр. Соның бірі аудандық кітапханалар жүйесінің бастамасымен халық көп шоғырланатын жерлерде кітап сөресін қою болып табылады. Бүгінгі шара да соның куәсі. Бүгін жастар ресурстық орталығымен Бөрлі орталықтандырылған кітапханалар жүйесінің болашақ бук кроссинг жобасы аясында акциямыз ұйымдастырылып отыр.
осы акцияны өткізудегі мақсат жастарды кітап оқуға тарту. Сонымен қатар біздің ауданымыздағы, Ақсай қаламыздағы буккроссинг бұрыштарымен таныстыру болып табылады. Жалпы буккроссинг жобасы Ақсай қаласында жүзеге асырылуда. Бұл елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасының айқындалған рухани қазына кіші бағдарламасы аясында бөрлі орталықтандырылған кітапханалар жүйесінің ұйымдастыруымен жүзеге асырылып отыр. Буккроссинг сөзі жалпы ағылшын тілінен аударғанда кітап алмасу, кітаптың айналыста жүруі мағынасын береді. Буккроссинг жобасы бойынша қолға алынған бүгінгі шараның негізгі мақсаты туралы жастармен жұмыс жөніндегі ресурс орталығының мамандары да айтып берді. Өздеріңіз куә болғандай, бүгін аудандық жастар ресурстық орталығы және орталықтандырылған кітапханалар жүйесімен бірлесе буккроссинг жобасын жүзеге асырып жатырмыз. Жалпы буккроссинг жобасының маңыздылығын тақырыбын ашып тұрып, орталықтандырылған кітапханалар жүйесінің мамандары жастарымызға түсіндіріп берді. Қатысып отырған жастар ресурстық орталығының волонтерлары өздеріне ұнаған кітаптарын үйлеріне алып кетіп жатыр. Жалпы буккроссинг жобасын оларға маңыздылығын толықтай түсіндіріп берілді. Бүгінгі шараға қатысып жатырған мектеп оқушыларының да пікірін білдік. Олардың кітапқа деген қызығушылықтарын арттыруда осындай шаралар қажет деп отыр. 21-ші ғасырда балалардың кітап оқуды қойғаны өтірік емес. Кітаптың асыл қазына екенін біз де ұмытып кеттік. Және де бүгін біз Жарысуат сауда орталығының 3-ші қабатында бізге рухани жаңғыру бағытында жаңа кітаптарды түсіндірді. Және де бұған келгенмен мен мүлдем өкінбеймін. Өйткені бұл жерде мен көп кітаптарды және де авторларды білдім. Бүгін мен үйге алып бара жатқан осы кітапты ұнатып үйге алып бара жатқан кітабым жүз жазамын жүрегімнен рухани жаңғыру бағытында шығарылған кітап. Бұл жерде жас ақындардың өлеңдері жазылған. Жарысуат сауда орнында өткен шара жастардың кітап оқуына мұрындық болып, әдебиет әлеміне бойлауына жол ашады деген ойдамыз. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы. Осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Мен сіздермен қоштасамын. Эфирде кездескенше, сау саламатта болыңыздар.